Шымкент бас компаниясының алдында жиналған 300-ге жуық көлік жүргізуші мен контролерлер жұмысқа шығудан бас тартып, жалақымыз көтерілсін деп талап қойды. Айтуларынша, олар бұл мәселені былтырдан бері басшылыққа көтерумен келеді екен. Себебі алатын жалақылары еңбекті ақтамайды. Алайда басшылық тараптан еш жауап болмады дейді олар. Мәселені жауаптыларға жеткізу үшін осылайша наразылық білдіруге жиналыпты. Басшы осы Қайыпбек Азат. Адам екен деп қабылдап отқан жоқ ешқайсын. Балашағамыз бар, инвалид адамыз бар үйде. Бар ақшамызды береміз. Кешкісін таксимен қайтамай қаламыз үйге де. Мен өзім Қазығұрт ауданынан күнде қатынап істеймін. Маған 5 мың кетеді жолақым. Жұмыс істеу керек адал. Жүргізушілердің жанайқай орынды дейді осында жиналған контролерлер. Айгүл Сәлімбаева компания басшылығының талаптары жоғары. Айыппұл 5 айлық есептік көрсеткіштен басталады. Бірақ жүргізушілерге жағдай жасамайды дейді. Жұртқан билет тағы есептемейді, ақшалай тағы береміз. Ол тек валидация 27 мың болу керек планыңа жету үшін. Біз оны қайдан табамыз? Міне болатқан бағыттағы авариялар неше түрлі нәрсенің бәрі содан планнан. Как бешеный бұлар бір-бірімен гонка план істеу үшін. А бұның бәрін тоқтату мүмкін емес па? Шымкент әкімдігі жүргізушілер 300 мың теңге көлемінде еңбекақы берілуін талап етті деп отыр. Наразылық білдіргендерді сабырға шақыруға қала әкімінің өзі келді. Жүргізушілер мәселесін тыңдаған шаһар басшысы мәселені шешуге ықпал жасаймыз деп уәде берді. Шымкент басының егесімен сіздер қарым-қатынастарыңызға халқын әлемес. Біреудің ана шешесі тұрған жерге емхана барамай. Бір өтінішті қабылдайсыздар ма, қабылдамайсыздар ма? Кешке келіп сөйлесем. Биліктің уәдесіне сенбегендер орындарынан қозғалмай, мәселенің түпкілікті шешілуін күтуге бекінді. Ал жүргізушілердің көпшілігі автобустарын тізгіндеп бағытқа бет алды. Азында сағат 6 болмай келгенбіз. Енді қазір енді шығайын деп жатыр қой енді. Уәде беріп жатыр, көреміз енді не болатынын. Айлықты көтереміз деді. Жаңағы кассаны тағы да ашамыз деді. Реттейміз, бәрін орнынан келтіреміз деп жатыр ғой. ГСМ-ді бәрін өздері құйып береміз деп жатыр. Көреміз енді сол. Қиын, азында таң атпай тұрамыз. Түнде ГСМ-ді түннің ортасына дейін тұрып, одан кейін үйге барғанша 12 болады. 3-4 сағаттан кейін шығып, қайтадан жұмысқа шығып, оны ДТП болса, бір бәле болса, оны ешкім жауап бермейді, тек өзіміз ғана жауап береміз. Наразылық шарасынан кейін көп ұзамай басшылық пен көлік жүргізушілері екі жақты келісімге келді. Белгілі болғаны, компания басшылығы жүргізушілердің жалақысын 200 мың теңгеге, ал кондукторларының айлығын 100 мың теңгеге жеткізетінін уәде етті. Бұл шешіммен жүргізушілердің 90% келісті, келіспегендері жұмыстан кететін болды. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының берген мәліметі бойынша Шымкентте жаңа жылдан бастап 19 көлік компаниясының 980-ге жуық қоғамдық көліктері 68 бағыт бойынша жолаушыларды тасымалдауда. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.